сәлеметсіздер ма, құрметті тыңдаушылар. Электротехника пәні бойынша синусоидалды электр тоғы және оның параметрлері тақырыбы бойынша дәрісімізді одан әрі жалғастырамыз. Дәрісті әзірлеген қағал оқытушы Нова Клара Жемелқызы, энергетикалық жүйелер. Бес слайдта сіздерге дәрісті бастамас бұрын әдебиеттер тізімін ұсынамын. Осы әдебиеттерді қолданып дәріспен қосымша қолдануларыңызда болады. Келесі фазалық су бұрышы. И фазалық бұрыштардың айырмасы. Синусоидалды электр қозғаушы күшінің E1 және E2 үшін бір жиіліктің екі синусоидалды шамасының басты фазаларының айырмасына тең. Бұл фазалық су бұрышы деп аталады. Яғни мына жерде бірінші және екінші беттерде көрсетілген фазалық ағысу е бір және екі үшін. Сонда жаңағы фаза ағысу бұрышы келесі мына формуламен анықталады екен. Яғни омега тартқышлығын е бір алынған екінші фаза айырымы, яғни омега т қосылған фи е екі си екі тең болады си е а бір алынып си е екі. Төменгі суретті көріп отырсыздар. Е бір бұл жаңағы бірінші электр қозғаушы күшінің ығысу бұрышы. Ал Е екі бұл екінші Е екі электр қозғаушы үшін күші үшін фаза ығысу бұрышы екі суретте көрсетілген. Келесі амплитуда. Амплитуда бұл гармоникалық дербестік жасайтын шаманың ең үлкен мәні. Мысалы, айнымалы тоқтағы ток күшінің максималды мәні тербелмелі маятниктің тепе-теңдік күйіне ауытқуы. Тербелмелі шаманың бастапқы нөлгі шартты түрде қабылданған белгілі бір мәннен ең үлкен ауытқуы. Былайша қатаңырақ айтқанда, амплитуда термині тек синусоидалды тербелістерге қатысты болады. Бірақ ол дұрыс емес деп есептелінеді. Мына жоғарыда көрсетілген суретте барлық тербелістерде қолданылады екен амплитуда. Жоғарғы суретте жаңағы кернеу мен токтың уақыт бойынша амплитудалық өзгерісі көрсетілген. Көріп отырсыздар. Жаңағы ең үлкен мәні жерде жаңағы ток күшінің мәндері көрсетілген. Ең үлкен мына жерде кернеудің ең үлкен мәндері көрсетілген. Сонда амплитуда дегеніміз гармоникалық тербелістердің жасайтын шаманың ең үлкен мәндерін біз жаңағы амплитуда деп атайды екенбіз. Гармоникалық тербелістер дегеніміз не екен? Бұл тербелмелі шама электр тізбегінде кернеу гармоникалық синусоидалды немесе косинусоидтық заңға сәйкес уақытты тікелей өзгеретін тербелістерді гармоникалық тербелістер деп атаймыз. Бізде жаңағы суретте синусоидамен ұсынылған нақты процестер тек гармоникалық тербелістер болуы мүмкін. Алайда егер тербелістер процесінің ең мүмкін
жаңағы ең тән белгілерін көрсетсе, мұндай процесс гармоникалық болып саналады екен. Және бұл жаңағы көптеген физикалық және техникалық мәселелерді шешуге айтарлықтай жеңілдетеді. Келесі байтта дәрістерді меңгеруге арналған сұрақтар келтірілген. Бірінші сұрақ бұл айнымалы токтың артықшылықтары қандай? Екінші, неліктен ток пен кернеудің өзгеруіне синусоидал формасын таңдадыңыз? Синусоида оң бастап жазады, координаттарлардың басына қай жаққа жылжиды? Келесі сұрақ, бұрыштық циклдік шилік қандай физикалық мағынаға ие? Қандай әріп кернеу мен ток фазаларын жылжу бұрышын білдіреді? Осы дәріс сұрақтарын жауап берулеріңізді өтінемін. Назар салып тыңдағандарыңызға көп рахмет. Біз сіздермен осы төртінші дәрісімізде айнымалы ток жайында мағлұмат алдық. Айнымалы токтың түрлері, айнымалы токтың өндірілуі, айнымалы токтың берілу түрлері, оның ішінде жаңағы айнымалы токтың түрлерінің жаңағы тік синусоидалды, тік бұрышты, үш бұрышты болатынын туралы білдік. Көбіне осы ең тиімді жаңағы айнымалы токтың электрик тізбектерінде синусоидалды формадағы жаңағы тоқтар қолданылатынын білдік. Және сонымен қатар лездік мәндері бар екен. Лездік шамалар жаңағы лездік мәні бұл уақыт функциясы екенін білдік. Лездік мәндер ай, жаңағы у, е, осы электр қозғаушы күші, осының барлығының лездік мәні болатынын білдік. Ол жаңағы косинус, не болмаса синус жаңағы мәндері бойынша синусоидал түрде өзгеретінін білдік. Яғни токтың лездік мәні ай тең болады, айым көбейткен синус омега т қосылған альфа токтың лездік мәні. Және кернеудің де лездік мәні болады, электр қозғаушы күшінің де лездік мәні болатынын білдік. Сонымен қатар синусоидалды шамаларды сипаттайтын параметрлермен таныстық. Жаңағы оны кезең, жиілік, амплитуда және қосымша жаңағы параметрлар, бұрыштық жиілік, фаза бастапқы фаза жайында мағлұмат алдық дәрісімізде.